Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы анықталған интеграл. Оқу мақсаты анықталған интеграл ұғымын білу, анықталған интегралды есептей білу. Балалар, біз өткен сабақтарда анықталмаған интегралды есептедік. Оған есептер шығардық. Трапецияның ауданын, қисықсызды трапецияның ауданын есептеу формуласымен танысып, оған есептер шығардық. Бүгін біз анықталған интеграл ұғыммен танысамыз және оған есептер шығарамыз. Сонымен анықталған интеграл деп f(b) азайтылған f(a) айырмасын y-тен f(x)-тен x функциясының a, b кесіндісіндегі анықталған интегралы деп атайды. Мұндағы a және b функцияның интегралдың шектері деп атайды. А төменгі шегі, Б жоғарғы шегі. Анықталған интегралдың негізгі қасиеттері. Берілген анықталған интегралдың бар болу шарты орындалады деп есептейік. Онда тұрақты санда анықталған интеграл белгісінің алдына шығаруға болады. Мінекей, К деген тұрақты сан, коэффициент. Мысалы, 2-ден 1, y-тен x функциясы болса, онда 2-ден 1-ді алдына шығарып жүреміз. Келесі қасиеті. Бірнеше функциялар қосындысының анықталған интегралды, қосылғыштардың анықталған интегралдарының қосындысына тең болады. Яғни бізде функция 2 функция берілсе, f1-ден x қосылған f2-ден x функциясы берілсе, олардан жеке-жеке анықталған интеграл табуымызға болады екен. Үшінші қасиеті. А, В кесіндісі аралығында берілген функцияны біз екі функцияға бөлетін болсақ, онда жеке-жеке екі функцияның қосындысы ретінде анықталған интегралды есептеуге болады. Төртінші қасиеті. Егер интегралдың жоғарғы шегі мен төменгі шегінің орнын ауыстыратын болсақ, жерде төменгі шегі, мынау жоғарғы шегі орын ауысатын болсақ, онда интегралдың алдындағы таңба ауысады. Бесінші қасиеті. Жоғарғы шегі мен төменгі шегі тең болатын интеграл нөлге тең болады. Олай болса, балалар, бүгінгі күнді жазып, дәптерлерімді ашып, есеп шығарайық. Нөмір 4-1. Бірлесіп отырып шығарамыз. Интеграл төменгі шегі минус 3, жоғарғы шегі 2. 2x азайтылған 3, 2x. Бұны жаңа интегралдың қасиеті ретінде 2 айырма түрінде интегралдауға болады, немесе бүтіндей алуға интегралдауға болады екен. Олай болса, минус 3, 2. 2x-тің алғашқы функциясы 2x квадрат бөлінген 2, 2 мен 2 қысқарып кетеді, 2x квадрат қалады. Азайтылған 3x. Кесіңдер, балалар. Тең модуль минус 3, 2. X-тің орнына бірінші мына жоғарғы шекті қойып есептейміз. Сонда 4 азайтылған 6, енді азайту, енді минус 3-ті x-тің орнына қоямыз, 9, минус 3-ті қойсаңыздар мүшіге, плюс 9, жақшаң алдында минус бар, минус 9. Сонда минус 20 болады. Түсінікті ме, балалар? Келесі осы 4-те 1-дің 3-ші есебін көрсетейін. Бесіншісін модуль түрінде берілген. Интеграл 2 және 4 модуль x азайтылған 3 dx. Функциямыз модуль болғандықтан x азайтылған 3 үлкен немесе тең 0-ден,
икс азайтылған үш кіші нөлден, бұдан икс үш, икс үш болды. Сондықтан біз бұна интегралды интеграл 2-ден 3-ке дейін x азайтылған 3 dx қосылған интеграл міне 3 мынау 4 3 минус x dx деп аламыз. Сонда x квадрат бөлінген 2 азайтылған 3 x модуль 2 мен 3 қосамыз. 3 x азайтылған 2 квадрат бөлінген 2 3 мен 4. Балалар, ары қарай өздерің есепті аяқтап, және осы 4-те 1-дің 2-шісі, 3-шісі, 4-шісі, 6-шысын өз беттерінше шығарып, менің жеке WhatsApp-ыма саласыңдар. Сол секілді 4-те 2-ші есепте тура осы қасиеттермен шығарылады. 4-те 2-нің 3-ші есебі жеке-жеке қарастыруға болады. Мысалы, интеграл минус 1 мен 1-дің ортасы 5x-ін 4 дәрежесі қосылған 6x квадрат интеграл минус 1 мен 1-дің ортасы 6x квадрат dx деп қарастыруға болады екен. Келесі есеп, балалар, 4-те 3-дің 4-те 3-дің біріншісі, балалар. Бізге функция sin квадрат x бөлінген 2 dx беріп тұр. Бұны түрлендіреміз. Яғни жарты бұрыштың формуласы бойынша ол sin квадрат x бөлінген 2 1 минус cos x бөлінген 2. Бұдан біз 2-ден 1-ді жаңағы анықталған интегралдың қасиеті бойынша 2-ден 1-ді жақшаның сыртына шығарып аламыз. Интеграл 0 мен пи бөлінген 2. 2 1 азайтылған cos x dx. Себебі біз 2-ден 1 тұрақтысын жақшаның интегралдың алдына шығарып жібердік. 2-ден 1 жақша x косинустың алғаш функциясы синус 0 мен пи бөлінген 2 тең 2-ден 1-ді қоямыз. Пи бөлінген 2 азайтылған синус пи бөлінген 2-де 1-ге тең. Ар жағын қарастырмай қойсақ та болады, себебі 0-ді қойсаң x орнына 0, синус 0 градуста 0-ге тең. Осылай қалдырсақ та болады, немесе жақшаларды ашып 2 айырма түрінде көрсетуге болады екен. Келесі 4-те 3-дің 3-шісі. Функция былай беріліп тұр бізге. Интеграл, яғни бұны топтау арқылы интеграл 0 мен 1 топтаймыз. X куб пен X квадратты. Жақшаның сыртына X квадрат шығады. X қосылған 1. Қосу. X қосылған 1. Бөлшектің бөлімінде x қосылған 1. Бөлшектің алымын көбейткішке жіктейміз. Сонда x квадрат қосылған 1. x қосылған 1. x қосылған 1. dx. Тең. 0 мен 1.
2 квадрат қосылған 1 ді 2 тең. Икс куб бөлінген икс қосылған 1. Модуль 0 мен 1. Бірінші 1-ді қоямыз. Сонда 1. Қосылған 1, 2 шығады. Азайтылған 0-ді қойсақ, 0-ді қоюға болмайды себебі. Ай. Үш. Балар, кешіңдер. Үш. Үштен бір. Бірді қойсақ, үштен бір. Үштен бір қосылған бір. Енді 0-ді қоямыз. 0-ді қойсақ, 0 мына бір ғана қалады. Үштен бір. Балалар, осы есептің қалғанын аяқтап, сабақ аяғына шейін маған жібересіңдер. Енді нөмірі 4-те 4-тің біріншісін көрсетейін. Анықталған интеграл мына түрінде беріліп тұр. Енді қосу формуласын пайдалана отырып, біз түрлендіреміз. Бұл косинус икс қосылған 2х болады. Мен кішкентай қылып жазайын балалар. Он сегіз. Косинус икс қосылған 2х dx тең. Бұл косинус 3х болады. Интеграл 0 пи бөлінген 18 косинус 3х dx тең. Алғашқы косинустың алғашқы функциясы синус 3-тен 1 синус 3х 0 пи бөлінген 18 тең. Жоғарғы шекті қоямыз пи бөлінген 18-ді. 3-тен 1 синус 18 бен 3 қысқартып кет, пи бөлінген 6. 6 азайтылған 0-ді қойсақ, синус 0 градуста 0-ге тең болып кетеді. Сондықтан осыны ғана аламыз. Пи бөлінген 6 дегеніміз біздің 30 градус, ол 2-ден 1-ге тең. 6-дан 1. Балалар, 4-те 4-тің қалғандарын өз беттерінше шығарып, менің жеке WhatsApp-ыма саласыңдар. Қандай да бір сұрақ туындап жатса, онда сұрайсыңдар. Мен еш уақытта жауап беруден шаршамаймын. Тыңдағандарыңа рахмет, сау саламат.